Жалпы әйел адамның сұлулығына байланысты, әйел адамның киінуіне байланысты, өзін өзі ұстауына байланысты кішкене ғана шағын ғана информация. Әйел адам киінген кезде 8 восьмерка, иә, 8 8 осы 8 деген санға сәйкес киіну керек екен. Мен үнемі айтамын ғой, әйелдің фигурасы ол 8 таңбалы болу керек. Сол кезде бізден энергия жақсы келеді және жақсы жүреді. Жердің энергиясында жоғарыдан да энергияны жақсы аламыз деп, иә. Сондай ақ біздің беліміз жіңішке болғанда, талиямыз болған кезде бізден циркуляция энергия өте жақсы жүреді. Бұл екінші энергиялық қуаты жағынан маңызды. Екіншіден бұл біздің сұлулығымыз, бұл біздің әдемілігіміз, бұл біздің жаңдай сексуальность, сексуальный энергетиканы да ұлғайтады. Соған сәйкес, мысалы қазір соңғы кезде сән түрлі құбылып, түрлі өзгеріске ұшырауда, иә, соңғы кезде көпшілігіміз жаңдай мешок типтес дейді ғой, сондай көйлек киетін болды, иә. Оның ішінде мен де бармын. Мысалы мен де бір кезде сондай көйлектер кигім келген, жаңдай өте ауа жүріп тұрады деген сияқты, не болмаса кейбір артық майларымызды жасырады деген сияқты, сондай мешок тәріздес көйлекті бізге киюге болмайды екен. Жалпы мешок тәріздес, қап тәріздес киімді әйелдерге киюге не благоприятно. Бұл біздің денсаулығымызға, бұл біздің энергетикалық айналымына, бұл біздің сұлулығымызға жағымды әсер етпейді екен. Сондықтан үнемі киім киген кезде, не болмаса киім алған кезде үнемі жаңағыдай 8 таңбалы фигураңызды айшықтап, 8 таңбалы болып тұрғанын қадағалаңыз. Мысалы мына жағынан, енді ол қатты жабыстырып кию деген сөз емес, мүшелеріңізді жаңағыдай көрсетіп емес, 8 таңбалы болып тұру керек екен. Түсіндіңіздер ғой? Мысалы мына жерден былай кішкене қатты қыспайтындай болса, сосын барып етек жағы бізде көбінесе зауыжыны емес, мынандай қысып тұратын емес, етек жағы кішкене желбіреп тұрған көйлектер бізге өте жағымды әсер етеді екен. Біздің энергиямызға, сұлулығымызға, барлығына благоприятность. Өйткені біз былайынан жабыстырып киген кезде де бізде энергия дұрыс жүрмейді екен. Оның үстіне егер біз мысалы ондай юбкалар болады ғой, сондай жабысып тұратын, көбінесе офиста киіледі, иә. Мысалы мен де кезінде телевидениеде істегенде сондай юбкалар киетін. Мысалы тізеден кішкене төмен түсіп тұрады, бірақ та ол мынандай юбка карандаш дейміз, иә. Сондай юбка карандаш әйел затына кию жағымсыз екен. Сондықтан осыны ескере жүріңіздер. Енді өздеріңіздің киімдеріңізді қарап кішкене анализ жасаңыздар. Жалпы юбка кигенде де, көйлек кигенде де көйлектің етегі сәл мынандай трапеция, сәл желбіреп, расклюшенный дейді ғой, сондай болып тұру керек екен. Біздің юбка да, көйлек те сондай. Демек бізге қатты жабыстырған және ол зауыжыны киюге болмайды екен. Бұл жалпы менің ойлап тапқан дүнием емес, бұл біздің әйелдің денсаулығына, энергетикасына және оның басқа сыртқы көздерден сақтануына өте жақсы әсер етеді екен. Өйткені біз денеміздің барлығын жабыстырып кисек, мысалы бір кездері мен де солай киінетінмін, шалбар болсын, юбка болсын жабыстырып кию, иә. Соңғы уақытта мысалы біраз жыл болды мен ондай киімдерді кимеймін. Мен ол кезде бұны білген де жоқпын, бірақ та маған сондай интуитивно дейді ғой, интуитивтік тұрғыда сондай өзіме информация келді, өзім сондай кигенді ұнатпай бастадым. Сондықтан да енді шама шарқыларыңызша мен ешкімге былай істеңіз былай істеңіз деп айтпаймын, тек қана бөлісудемін, иә. Сондықтан жабысқан киім киген кезде біз көбінесе, көпшілігің жұмыс істейсіздер, иә, жұмыста тек қана әйелдер ғана емес, сондай ақ еркек адамдар көп, иә. Сондықтан біз сыртқы жағында еркектің көзін өзімізге қатты түсіреміз. Әйел адам өте сексуальный, әдемі болып жүру керек, бірақ та бұл шектен шығып кетпеу керек. Талдырмаш, тартымдылық болу керек, бірақ та бұл анайы, тұрпайы болмау керек екен. Сондықтан көбінесе осындай восьмерка, осылай келген және етегі расклюшенный, сондай киім алуға тырысыңыздар. Ал егер фигураңыз оған сәйкес келмесе, иә, сондай киімді киюге, онда не істейміз? Онда дұрыс тамақтану, спортпен айналысамыз, иә, жүгіру, секіру, барлығын білесіздер.
Сондай-ақ, әйел адамға, мысалы, жаңағындай көйлектер шығып жатыр ғой, арт жағы арқаңды толық мына беліңе дейін ашып тұратын көйлектер болады. Мысалы, бір кезде мен де сондайға қатты қызыққам. Мысалы, мен өзіме айтатын, мен арқам өте әдемі деп, соны көрсету үшін не болмаса сондай маған ұнайтын сол стиль арқаны көрсетіп сондай бір көйлектер алғым келген. Бірақ та оған жаңдай білмеймін, оны алмадым. Енді қарап отырсам, ондай көйлек киюде бізге не благоприятно екен, біздің арқамызды ашуға болмайды екен. Өйткені біз арқамызды ашқан кезде біз қорғансыз болып қалады екенбіз. Түрлі жағымсыз энергия, бүгде энергия, негатив, көз, сондайдың барлығы арқамыз арқылы қабылдайды екенбіз. Оның үстіне арқамыз ашық болғанда, ол жерде білесіздер омыртқа жүйесі, иә? Сол омыртқа жүйесінің бойында біздің чакраларымыз орналасқан, иә? Бірақ та ол омыртқаға сондай жабысып тұрмайды, ол сондай чакра, энергетикалық көз омыртқаның тұсында орналасады. Сондықтан кім сіздің арқаңызға қараса да бірінші көзі сол чакраға түседі, чакралардың жабылуына және ластануына келеді екен. Бұл уақыт өте, бұл біздің денсаулығымызға, біздің сұлулығымызға, біздің күш қуатымызға, біздің түйсігімізге, біздің интуициямызға кері әсерін тигізеді. Сондықтан арқасы ашық киімнен аулақ болыңыздар. Ал егер арқасы ашық болып жатса, болмайды, мен кигім келеді деп жатсаңыз, онда мойныңызға міндетті түрде шарф тақсаңыз болады, орамал, иә, не болмаса мойныңызға мынандай әшекей бұйымдарын тағып алсаңыз болады. Өйткені біздің екінші чакрамыз екінші емес, былайына орналасқанда тағы бір чакрамыз мына жерде, вишудха чакрасы, иә, тамақ чакрасы дейді. Сондықтан біздің мына кеуде тұсымыздағы осы жеріміз жабық болу керек екен. Соны да қадағалаңыздар, мойындарыңызға міндетті түрде әшекей бұйымдарын тағып жүргендеріңіз жақсы екен көпшілік ортада. Енді үйде, мысалы, мен үйде тақпаймын, қазір енді тікелей эфирге кірген соң тақтым. Мысалы, үйде сағат та тақпаймын, мынанда білезікті де тақпаймын, сырға да тақпаймын. Байқасаңыздар, мен ештеңе тақпаймын, тек қана өзімнің неке жүзігімді ғана тағамын. Қалғандары маған жаңдай кедергі келтіретін сияқты болады өзіме. Бірақ басқа жаққа шыққан кезде тағуға тырысамын. Сондықтан міндетті түрде осы чакраларыңыз орналасқан жерлерді бітеп шығуға тырысыңыздар былайша айтқан кезде, өйткені оның барлығы ашық. Мысалы, біздің қазақта бұрынғы ата-бабаларымызда, біздің тарихтан білеміз, суреттен көреміз, иә, біздің қазақтың әйелдері, қазақтың қыздары барлығы мысалы мойындарына міндетті түрде жаңағыдай салпыншақ дейді ғой, сондайларын таққан, мысалы міндетті түрде, иә, шаштарын өрген кезде шашта да мысалы салпыншақтар болған, шашпау болған, иә, шашта да. Сол шашпаудың өзі керемет бір философия да. Шашпау арқылы мүмкін сондай жаман жат дүниелерді, жат энергетикаларды, басқалардың несін, соны мысалы тонкие существоларды қуып жүрген сияқты болады да. Мысалы, жүрген сайын ол сылдырлайды, иә, сол сылдырлағанның өзі өте күшті жанды әйелдің денсаулығына керемет әсер етеді және оны сыртқы күштің жаман энергетикасынан сақтайды екен. Сондай ақ бізде қазақта мысалы белге қапсырма, белдік міндетті түрде болған, иә. Мысалы, мен бұрын өзім кішкентай кезімде суретті жиі салатынмын, сол кезде міндетті түрде сондай белдікті салатынмын. Сол белдіктің өзі, өйткені біздің тағы бір чакрамыз муладхара, иә, ол біздің мына ішімізде орналасқан, иә, мысалы омыртқа тұсынан осындай тұста. сондықтан біздің қазақтың қыздары баяғыда осы чакрамды жапқан екен. Былай қарасақ, біздің ата бабаларымыз соның барлығын білген сияқты да, бірақ қандай да бір себептермен ол информация бізге жетпей кеткен, иә. Мысалы, мен оның көбісін ведалық ілімнен білемін. Сондықтан да біздің қыздарымыз үнемі жаңағыдай осы муладхара іштің іштегі мына кіндік тұсындағы чакраны жабық ұстаған. Тағы да бір дүние, бір кездері кіндікті ашу сән болды, иә, қазір енді бірте-бірте азайды, бірақ дегенмен де әлі кездеседі. Осы кіндік біздің әйелдің ең сондай тонко дейді ғой, ең нәзік жері осы кіндік. Өйткені біз осы кіндік арқылы, ішіміз арқылы бөгде энергетиканы, негативті көзді, сөзді ішіміз арқылы бірден қабылдайды екен. Сондықтан іш жабық болу керек. Мысалы, индианкаларды қарасақ, олар міндетті түрде іштері былай ашық болады, бірақ та кіндік тұсы мынандай сариді ораған кезде міндетті түрде жабық болады. Бір шетінен олардың әдемілігін көрсетеді, бір шетінен олар кіндікті әрдайым жабық ұстайды. Сондықтан да
біздің қазақта да бар ол, кіндікті жабық ұстау керек, қандай жағдайда болсын кіндікті көрсетпеу керек. Өйткені бүкіл информация, бүкіл карма осы біздің ішімізде жиналады, ішімізде болады. Ішіміз әйел адамның іші, ол құрсақ, иә, ода бала, бала өсіп жетіледі. Сондықтан осы ішті өте, ішке сақ болыңыздар. Мысалы түрлі теңізге, мұхитқа, жағажайға барсаңыздар да, мысалы купальникпен кейбіреулер түскілері келеді. Қазір енді бұрын айтушы еді ғой, қазақтың қыздары денесін көрсетпеген деген сияқты. Тек қана қазақтың қыздары емес, бүкіл ұлттың қыздары денесін көрсетпеген негізі. Ол кейін-кейін шықты ғой, жалаңаштану процесі. Баяғы заманды тарихты қарасаңыздар, ешбір орыстың қызы, ана матрешкаларды білесіздер ғой, Василиса Прекрасная оқыдық мысалы, ертегілер, соның барлығында бүкіл еврейлер болсын, басқалар болсын, мысалы Америкада да Европада да баяғы 19-шы ғасыр, 18-шы ғасырлардағы кинолардың бәрін көрсеңіздер, барлығы жабық, иә, барлығы ұзын киген. Сондықтан да оны тек қана біздің қазақтың қыздары ғана осындай болған, қазақтың қыздарынан ғана ұят кетті деудің қажеті жоқ сияқты. Өйткені ол әлемдік сондай бір процеске айналды, шешіну процесі, иә. Өйткені шешіну арқылы сен ішінде басқа халыққа беретін, сол арқылы подписчик жинайтын, не болмаса сол арқылы өзіңді көрсететін дүниең болмаса, онда не істейсің? Онда шешіне бастайсың. Сондықтан да ондай қыздарды да мен сөкпеймін. Әркім өзінің кармасына сәйкес істейді, әркім өзі біледі не істейтінін. Сондықтан тек қана біздің қазақтың қыздары ғана бұрын киініп жүретін, қазір шешіне бастады деген сөздің бәрін қою керек сияқты. Өйткені бүкіл жер бетінде адам ата мен хауана жер бетіне түскеннен бастап олар киіммен түскен. Жұмақтан шыққанда мысалы қисса дастандар тыңдасаңыздар, жаңағыдай бір ағашты айтады, атын ұмытып қалдым, сол жаңа адам ата мен хауана қолатын кезде жұмақтан, сол кезде олар тікенектерімен жаңа киімдерін жыртып жыртып тастаған екен хауананың. Сол кезде қандай ағаш еді, бір ағаш есіме түскенде айтам, сол ағаш жаңа хауананың денесін жасырып сол жапырақтарын берген екен. Содан кейін хауана соған оранып жерге түскен екен. Сондықтан ол баста, баяғы заманнан бастап адам өзінің ұятты жерлерін жауып жүрген. Сондықтан тек қана қазақтың қыздарына тән емес, өздеріңіздің жасөспірім қыздарыңыз өсіп келе жатыр, соларға осындай дүниені қазірден бастап айтқандарыңыз абзал болады. Өйткені тек қана шешінбе, бұл ұят деген нәрсе емес. Өйткені қазір ұят деген сөздің де қадірі қасиеті кетті. Оны жастарға ұят десең күлкіге айналды әлі. Сондықтан оның ұяттан гөрі негізгі мағынасын, негізгі философиясын, оның сенің денсаулығыңа зиян екенін, қыздың денсаулығына өте зиян екенін, қыздың денсаулығын құртатынын, қыздың тағдырына балта шабатынын, қыздың күш қуатының азаятынын және оның сұлулығының азаятынын кішкентай кезден осындай мағынасын айтқан дұрыс сияқты. Тек қана ұят, ұят, ұят дей бермей. Сондай дүние мен мысалы кейде өзімнен де сезем. Кейбір семинарларда, семинардың соңында менің ішім осындай кіндік тұсындағы осы жаңағы ішектер орналасқан жер осы қатты болып қатады да өте қатты ауырады, жаңағыдай спазма сияқты ішіме жаңағыдай келіп. енді қаншама адам қарап отырады, қаншама адам тыңдайды, неше түрлі энергия алмасады ғой. сондықтан бірінші кезекте біз бәрін ішпен қабылдайды екенбіз. Мен кейбір семинарларда осы қатты сезем, кәдімгідей былай бүгіліп қаламын. Өйткені бүкіл барлығының жаңағыдай бүкіл сөзді, бүкіл көзді, бүкіл ойды, бүкіл әрекеттің барлығын ішіме қабылдайды екен. Сондай біз бірінші кезекте біздің ішімізге түседі. Сондықтан да іштеріңізді кішкене аялаңыздар, іштеріңізді жабық ұстаңыздар, іштеріңізбен сөйлесіңіздер, іштеріңізді кішкене уқалап тұрыңыздар. Өйткені іштеріңізді жақсы көріңіздер. Өйткені бүкіл біздің энергиямыз, бүкіл біздің тартымдылығымыз, бүкіл біздің сұлулығымыз бұл біздің кіндік тұсымыздан, ішімізден басталады. Сосын жаңағы киім сәйкес жаңа айттым, восьмерка тәріздес киім кию керек деп. Содан кейін барып мынандай үш бұрышты да болады ғой, сондай үш бұрышты трапеция, мынандай сондай киімдерді киюден аулақ болу керек екен. Сосын киімнің киімде бейнеленген жаңағыдай өрнектерге байланысты айта кетейін. Қатты мынандай тік тік узорлар болады ғой өрнектер, мысалы үш бұрыш,
не болмаса клетка, осындай осылай безендірілген, осылай айшықталған киімді әйел адамға кию неблагоприятно дейді. Мысалы, торгөз клетка киімдерді мысалы киеміз, менің де бір Лондоннан алған бір жейдем болатын. Мысалы, сол да клетка болатын. Қазір мен соны ойланып жатырмын, олай болмайды екен, өйткені әйелдің денесінде киім, жалпы әйел адамның энергиясы, ол сондай, қалай айтсам болады, плавучий, мынандай өзен сияқты, осылай ерелеңдеп жатады. Бізде спираль сияқты, біздің табиғатымыз, біздің энергиямыз, бізге келетін энергия, бізден трансформацияланатын энергияның барлығының ұшы, жаңандай тік бұрыш, төрт бұрыш, сондай емес. Үшкір емес. Сондықтан үшкір болып бейнеленген формадағы киімді алмаңыздар. Барлығы жаңдай өрнектеліп тұру керек екен. Өрнектеліп, мысалы, біздің қазақтың оюлары сияқты, не болмаса кез келген бір әдемі, сондай бірінен бірі жалғасатын өрнектер болады ғой. Сондай өрнекті киімді алғандарыңыз дұрыс екен. Өйткені бұның барлығы біздің энергиямызға бүкіліне әсер етеді екен. Представляете? Былай қарасаң, былай ешқандай мән бермейміз, иә, шындығына үңіліп қарасаң, оның барлығының бір өзінің атқаратын миссиясы, әрқайсының бір функциясы болады екен. Сондықтан әйелдің энергиясы осындай өзен сияқты, өзіңізді сондай бір басынан аяғына дейін осылай шұбатылып жатқан жандай қыздың өрілген шашы сияқты елестетіңіз, не болмаса өзен сияқты елестетіңіз. Сол кезде сіздің жүрісіңіз де өзгереді, сіздің қимылыңыз да, сіздің сөзіңіз де, интонацияңыз да барлығы өзгереді. Сондықтан сол сияқты дөрекі сөйлеу, тұрпайы сөйлеу, мәдениетсіздікпен сөйлеу де біздің табиғатымызға жат. Сондықтан сөйлеу мәдениетіне де өте қатты мән беру керек. Тіпті сіз біреуге комментарий жазсаңыз да, мейлі оны сынағыңыз келіп тұрса да, сол сынның өзін мәдениетті түрде жеткізуді үйрену керек. Бұл үшін не істейміз? Бұл үшін кітапты көп оқимыз, және оны дауыстап оқимыз. Тек қана мотивациялық қана кітаптар емес, психологиялық сондай ақ әдеби кітаптар да көп оқимыз, және оны дауыстап оқимыз. Мысалы, бір кездері мен қазақтың жазушылары, классик жазушыларының шығармаларын оқыған кезде, содағы әйел адамның бейнесін бейнелеген, сомдаған, суреттеген дүниелерді, сондай фрагменттерді өте жақсы көретінмін да, жаңағыдай өте талдырмаш, белі үзілердей деген сияқты бар ғой. Нәзік, аппақ мойны, аққұба өңі деп сондай күшті бейнеленіп, мен мысалы соған қарап өзімді солай елестететінмін да, сондай болғым келеді деп мысалы. Бірақ ол кезде менің салмағым кішкене көптеу болды. Менің бойым 1.54 болса, менің салмағым сол кезде 63 килограмм болды. Представляете? Енді мен негізі кішкентайымнан сондай арық болған жоқпын, мен томпақ болдым, кажется. Содан мысалы менің анамды айтатын, жаңдай тамақты дұрыстап іш, азып кетіпсің, толық болған жақсы деп. Кейін мен мамам айтатын, жоқ, ол толық болған жақсы емес деп. Кейін үйге барған кезде мамам айтады, сен сол кезде дұрыс айтыпсың ғой, негізі толық болу қажет емес екен ғой, артық салмақ керек емес екен ғой деп мамам сол кезде маған айтып жатыр да. Енді сонда мен не істемедім десеңші, өзімнің жейтін тамағыма дейін санадым да, қанша тамақ жейім, қанша тілім нан жейім. Сол кезде санап отсам, бір отырған кезде мысалы 5-6 тілім нан жеп қояды екен. Сол кезде маған нан жемеу деген бір сондай бір каторгаға кету деген сияқты ол елестейтін. Бірақ бірте-бірте мен нанды қойдым, қазір мүлдем нан жемеймін, тіпті жегім де келмейді. Кейде жаңдай бауырсақ істеймін, бауырсақты жақсы көремін, жеймін міндетті түрде, қонаққа барғанда да, енді қонаққа мен жиі бармаймын, сондай бауырсақ жегім келеді. Кейде сондай таңертең тұрып өте сондай балғын свежий бауырсақ істеймін, жолдасымды да үйреттім, өзі де сұрап тұрады бауырсақ деп. Кейде бір сондай жаңадан пісірілген ауылға барған кезде сондай нанды жеймін. Кейде бір қара нан аламын, бірақ сол қара наным желінбей көгеріп кетеді, сондықтан өзіме нан алмаймын, тек қана жолдасыма нан аламын. Сондықтан ақырын-ақырын өзгерту керек та осы тамақ ішу мәдениетінде. Енді білесіздер ма, мен соңғы кезде өзімнен байқап жүргенім, соңғы кезде ет жегім келмейтін болыпты.
бұрын жаңағыдай етсіреп жүретін едім. Әсіресе Лондонға барған кезде мен қатты қиналғам. Жаңа подругаммен тұрған кезде ол маған таң қалған, сен сонда қалай? Мен сол кездері мен таңертең де түсте де кешке де ет жей беретін. Білмеймін, солай мүмкін таңертең емес шығар енді, бірақ күн ұзақ ет жей салатын, ет жегенді жақсы көретінмін. Сол кезде жаңа құрбым өте таң қалып еді, етті көп жеу қажет емес деп. Бірақ ол кезде менде ондай ілім болған жоқ. Мен сол Лондоннан ет іздейтінмін, өйткені ол жақта біздегі сияқты таза экологиялық өнім деген өте қымбат, және таза экологиялық өнім болса да ағылшындардың еттері дәмді емес. Дәмді емес, мен көбінесе семга алатынмын да, сондай семга жейтінмін. Енді соңғы кезде мен жалпы өзім содан кейін етті азайта бастадым. Әсіресе кешкі уақытта, кешкі асқа ет жемейтін болдым. Өйткені 40-тан асқаннан кейін жалпы адам, біз енді қартайып жатырмыз ғой енді, иә, оны қанша бетімізді жөндегенмен, қанша ботекс салғанмен, қанша боянғанмен, қанша дүние бәлен істегенмен, это факт, бұл біз қартайып жатырмыз, иә. Енді мен осы июльде 40-қа толам мысалы. Сондықтан бұны мойындау керек, өйткені бұл да бір кәріліктің өзі, бір кәрілікке жеткен адам да бар, жетпеген адам да бар. Әдемі қартаюдың өзі бұл үлкен өнер, иә. Жалпы жасын келе бастағанда етті жеуді азайту керек екен. Бұл жалпы медицина мамандары да осыны айтады, етті жеуді азайту керек. Етті жесеңіз де кешкі уақытта жемеу керек, және етті жесеңіз де оны, көкөністі көп қолдану керек. Менің жолдасым айтады, қазақтар, сендердің тамақтарың бәрі құнарлы, өте жақсы, бірақ сендер етпен қоса нанды, қамырды көп жейсіңдер дейді да, сендердің бүкіл тамақтарыңның барлығы содан тұрған. Енді мен білмеймін, баяғы заманда біздің ата бабаларымыз енді соны ғана жеді ғой. Көкөніс деген ұғым бізде аса көп болмады, иә. Мысалы оңтүстік Шымкент жақ, жаңдай Тараз жақ болмаса, мысалы бізде Алматы облысы, мен тұрған жерде ешқандай да жеміс жидек өспейтін, әлі де өспейді. Өте суық ауыл, Астана сияқты. Және есімде бір көк пияз егетінбіз, бірақ жаңағындай сельдерей болсын, петрушка болсын, есімде укроп бар болатын әйтеуір. Мысалы түрлі салаттар, иә, сондай нәрселер жоқ болатын. Мысалы біз кішкентай кезімізден ондайды жеп өскен жоқпыз. Және жемісті де жылдың бір мезгілінде тек қана күзде жейтінбіз, өйткені күзде жаңа совет үкіметі кезінде қырман болады. Сол қырманға жаңа біз картоп тереміз, картопты жеміске айырбастаймыз, төсектің асты толған қарбыз болып жатады. Сондай нәрсе болды ма сіздерде? Сол кезде бір тойып жеп қаламыз. Сондықтан біздің өзіміздің тамақ жеу үрдісінде бізде көкөністі қосу өте аз екен. Сондықтан енді қазір барлық дүниеге қолымыз жетеді ғой, құдайға шүкір, иә. Сондықтан тамаққа көкөністі көбірек қосу керек. Қияр, помидор, біз қыс кезінде, қазіргі уақытта біз қыс кезінде қияр, помидор сатып алмаймыз, өйткені оның барлығы напичканный, да, неше түрлі нәрсе қосылған. Сондықтан қияр, помидорды алмаймыз, тек қана жаңағыдай шөптер болмаса. Ал енді міне көктем келе жатыр, сондықтан көкөністі көбірек жеу керек. Және бізге қанша ет жесеңіз де еттің жанына қамыр салмай, оны көкөніспен жесеңіз, онда сіз семірмейсіз, артық салмақ қоспайсыз. Сосын біздің тағы да бір жаман әдетіміз, бұл тамақтан кейін, ет жегеннен кейін бірден шай ішу. Осы арқылы біз организмдегі бүкіл балансты құртады екенбіз. Сөйтіп мысалы ауылда айтамыз ғой, ауыл қандай таза ауа, қандай таза өнім экологиялық, бірақ ауылдың адамдары да қатерлі ісікке шалдығып жатыр, иә. Ауылдың адамдары да зоб болып ауырады, ауылдың адамдарында да түрлі түрлі аурулар, мысалы жасына жетпей өліп жатады, түрлі рак, неше түрлі неше түрлі аурулар, құдай өзі сақтасын, иә, көп қой мысалы, иә. Неге онда сондай таза ауада, таза өнімді пайдаланған адамдар неге ауырады, иә? Сондықтан бұның барлығы біздің жалпы не тамақ жейтінімізге де байланысты шығар мүмкін кей жағдайда. Етті жегенде біздің организміміздің өзінің сондай ақылдылығы, Құдайдың солай жаратып қойғандығы, сондай сөл бөлінеді бізде. Сол етті қорытатын сөл бөлінеді. Ал егер біз ол етті жейсап, орнына одан кейін барып бірден жаңдай шайды кеселеп
құйып құйып жіберсек, онда жаңағы сөл бөлінбейді де, ет біздің организмімізге түскеннен кейін ол қорытылмай қалады да, белгілі бір бөлігі, сосын ол шіри бастайды. Организмнің ішінде шіри бастайды. Содан барып бізде жаман иістер пайда болады. Мысалы, байқайсыздар ма, біз жануарлардың қиынан жеткенбейміз, иә? Енді қалада тұрған қыздарды білмеймін, ауылда мысалы біз боқшапақтау деген процесс болатын, білесіздер ма? Кішкентай кезімізде, қазір енді жоқ қой. Сол боқшапақтау деп аталатын, боқшапақтауға баруға асығатынбыз. Біз, менің мамам көбінесе жібермейтін, бірақ сонда да сұранып кет қалатын, өйткені сол боқшапақтау бір керемет процедура, керемет бір медитация болатын. Мен қазір соны кейін-кейін ойлаймын да, жаңдай қауым болып, боқшапақтайсың, боқшапақтап отырғанда жаңа сап-сасық, қолың бәрі сап-сасық, өзің боқшапақтап отырасың, бірақ онымен ісің жоқ. Өлең айтып отырасың, е, өзің құрбыларыңмен, сосын барып сол үйдің иесі күштілеп тамақ істейді, картоп, қорама бірдеңе істейді, өте сондай көпшілікпен жеген тамақ сондай дәмді болады, сол тамақты жеу үшін. Үйде де тамақ бар, бірақ сондай көп балалармен, достарыңмен жеген тамақ дәмді болатын, сол үшін баратын едік. Сонда мысалы боқшапақтап отырып еш уақытта жаман нәрсені ойламайтынбыз, иә, еш уақытта негативті ойламайтынбыз, еш уақытта құдайым ай, мен қашан боқшапақтаумен өмірім өтіп жатыр ғой дегенді ойламайтынбыз, иә. Сонда бұл ненің белгісі? Бір жағынан, бір шетінен бұл біздің бала кезіміздегі біздің кармамыздың әлі ластанбағанының белгісі. Қазір мен бұған келемін. Жарайды, қазір келдім, соны айта салайын. Бала кезде біз қанша таяқ жесек те, қанша дүние жетіспесе де, мысалы, бәрібір бізде бір қуаныш болады, иә? Бір сондай таза қуаныш болады, таза радость болады. Өйткені біздің кармамыз әлі таза, біздің кармамыз әлі ластанбаған. Есейе келе, кез келген қарапайым дүние бізге бір үлкен сондай түнерген аспан болады. Біз сондай бір кішігірім дүниелерден шыға алмай кетеміз, иә? Бұны бұл ненің белгісі? Бұл біздің кармамыздың жыл сайын, жасымыз келген сайын ауырлағанның белгісі, көбейгеннің белгісі. Сондықтан да бізге рухани практика керек. Тағы осы тақырыбыма кетіп қалдым. Қазір мен бұл туралы айтам, сіздерге осы жөнінде айтам деп кірген, бірақ жаңа сұлулыққа кішкене біраз шегініс жасайын дедім. Сондықтан не істейміз? Етті кішкене азайту керек. Дәл қазіргі уақытта менің организм етті сұрап жатқан жоқ. Сондай бір өзімде сондай бір құбылыстар, мен өте жақсы көріп тұрмын бұндай өзгерісті, өйткені мен бір кезде жаңағыдай ет жемеймін, жемесем қалай болады деп ойлағанда, бұл ой маған өте қорқынышты болып көрінген. Бірте-бірте маған осы бір ой сіңіп келе жатқан сияқты. Енді мен толық вегетарианка болдым деп айта алмаймын, бірақ та ақырындап етті азайтамын. Мысалы, бүгін мен осы Астанада тұратын құрбымыз Гүлжазирадан манты және котлет алдым. Гүлжазир бірінші бір жағынан Гүлжазираның жаңадан бастаған бизнесіне қосқан бір үлесім болсын деп, сосын барып стористе көрсетермін, котлет алдым, ол котлетті жолдасыма жасап берем. Өзім оның жанында мысалы гарнирге күріш жассам, сол күрішті ғана жеймін. Кеше жатардың алдында кешкілік тамақта мен тек қана капуста жедім, мысалы капуста жедім, шай іштім. Өте жеңіл ұйықтадым және таңертең жақсы тұрдым, мысалы 5:30-да жақсы ояндым. Сондықтан әсіресе кешкілгі уақытта етті азайтыңыздар. Және тағы бір нәрсе айтайын ба сіздерге, етті азайту, жалпы етті жемеу біздің сұлулығымызға да әсер етеді екен. Біз одан сайын нұрлана түседі екенбіз. Өйткені енді бұл біз үшін өте бір сондай щепетильная тема және тақырып, және біз бұны қабылдауымыз, қабылдамауымыз екіталай, бірақ мен сонда да айтайын, ет біздің организмімізге түскенде, енді ол атам заманнан бері, көшпенділер дәуірінен бері біздің ата бабаларымыз ет жеп келе жатыр ғой, иә. Мысалы, сондай суық дала, қазақ үй, сондай қолайсыз ауа райы, климат, иә, соның бәрінде біз сондай жыртқыш сияқты болып өмір сүруіміз керек болды, иә, жан жағымыздан анталаған жау. Енді біздің организмімізге ет түскен сайын бізде агрессия көбейеді екен. Представляете, бізде содан жанды біреуді кешіре алмаймын, біреуді ренжіте беремін, не болмаса біреуге жылы сөйлей алмай, біреуді критикаға, сынға алу, сондай нәрсе содан барып бізде көп. Жаңағыдай қатты ашуланған кезде айтып тастау, не болмаса сондай бір естеріңізге сүріңіздерші, бір қатты ашуланған кезде өз-өзіңізді ұстай алмайтын бір кездер болады ғой, тіпті алдыңыздағы адамды бір бірақ қойғыңыз келеді, не болмаса
жаңдай қолыңыздағы бар дүниені лақтырып жібересіз, не болмаса сондай бір пышақтап тастағыңыз келеді. Енді Құдай өз кешін, сондай инстинкттер болады, иә, жануарлық инстинкттер, солар бізге ет арқылы сіңеді екен. Мысалы, адам аффект жағдайында өзі не істеп, не білген, не істеп, не қойғанын білмей қалады, иә. Әсіресе аналардың өздерінің балаларына қол көтеру өте жиі. Сонда аналар жаңда эмоциясын өзінің шықпай қалған, шығара алмай қалған, жүзеге аспай қалған шығармашылықтағы, карьерадағы, күйеумен арақатынастағы сондай дүниелерін трансформациялап, жаман агрессияға трансформациялайды да сөйтіп сол ашуын баладан алады, иә. Мысалы, жақында ғана жетісайда болған оқиғаны бәріңіз білесіздер, бәріңіз көрдіңіздер, иә, ана кішкентай қыз балаларды қалай өгей шешесінің азаптағаны. Бұндай дүниелер өте көп. Сондықтан неге біз осындай қатыгез болып бара жатырмыз, иә? Ол тек қана қазақ емес, ол барлық ұлтқа тән, бүкіл ұлтта жақсы да жаманы да болады. Сондықтан ең бірінші кезекте мен ойлаймын, ең бірінші кезекте біз әйел адамдар, біз өзіміздің санамызды реттеп, санамызды тазалап, жүрегімізді тазалап, рухани практикаға бет бұратын болсақ, біздің қоғамда жаңандай жан түршігерлік жағдайлар аз болады, азаяды, мүлдем жоқ болуда мүмкін, жоғалуда мүмкін, иә. Сондықтан жаңағы өгей шешенің де солай істеуіне де бір себептер болды ғой, иә. Мысалы, мен оны жақтамаймын, бірақ та оның психологиялық жағдайының қандай жағдайда болғанын ешкім білмейді. Қазір барлығы оны жерден алып, жерден салып жатыр, бірақ бұның өзі карма. Сондықтан осындай негативті ситуациялар болып жатқанда, осыған сіз қандай да бір комментарий жазсаңыз, ол адамды қарғасаңыз, тағы да басқа жаман сөз айтсаңыз, бұл арқылы сіз өзіңіздің кармаңызды ластап жатырсыз деген сөз. Өйткені от тюрьмы, қалай еді, от сумы не убежишь пе еді, немене еді, орыстардың сөзі бар ғой. Мысалы, ештеңені білмейміз, біз алдымызда не болатынын білмейміз, біздің ұрпақтарымыз қалай өмір сүретінін, біздің бауырларымыздың балалары не болатынын, кім не болатынын біз білмейміз. Сондықтан тиісінше осындай жағдайлар болғанда мейлінше өршітпеген дұрыс, оған үн қоспаған дұрыс. Мен оны айтпаймын, қатыгездікті көбейту емес, біз оны өршітіп, біз оған комментарий жазып, біз оны жариялаған сайын, біз оны бөліскен сайын біздің қоғамда сондай жағдайлар көбейе береді. Өйткені бұл маятник, маятниктерге сондай энергия керек, олар энергияны қайдан алсақ екен деп тұрады. Маятниктер сондай бір күштер, оны мен сіздерге көрсете алмаймын, бірақ оны Вадим Зеландтың кітабын оқысаңыздар түсінесіздер маятник деген не екенін. Сондықтан біреуді қатты мақтап жатқанда да, біреуді қатты даттап жатқанда да сондай нәрселерге ілігіп кетпеңіздер. Өздеріңіздің қолдарыңыз бірдеңеге жетпей жатқанда да, иә, жетіп жатқанда да кішкене сабырлы болу керек, баланста болу керек екен. Бұның барлығы рухани практика. Бұның барлығы біздің сұлулығымызға, біздің дүниетанымызға, біздің психологиялық жағдайымызға, біздің күш-қуатымызға, энергиямызға тікелей әсер етеді. Өйткені біз лақ еткізіп бір комментарийді, негатив комментарийді жаз салайық, біз одан міндетті түрде жағымсыз энергия аламыз. Сондықтан осы жағынан сіздерді сақтандырғым келеді. Өздеріңіз байқағандай, мен сондай жағдайлар болғанда ешқайсына үн қоспаймын. Бұл менің сондай жүрексіз, мейірімсіз, сондай бір немқұрайдылықпен қарайды деген деп ойламаңыздар. Мен оның барлығын да көріп отырамын, бірақ мен үн қоспаймын. Өйткені мен білемін, бұл осы арқылы кімдердің тамақтанатынын, кімдердің тояттайтынын. Мен керісінше тұрсам, сондай жағдайлардың алдын алудың және болдырмаудың, ол үшін біздің бәріміз рухани практикамен айналсақ, біз сондай вибрация бөлеміз. Мейірімділіктің, махаббаттың, жақсылықтың, ізгіліктің, адамгершіліктің сол вибрация жаңағындай жаман істі ойына алған адамға да жетеді. Сол вибрация келгенде оның жүрегінде бір сәуле оянады. Сондықтан осыны өтінемістерден біліп жүріңіздер, және осындай дүниеге кішкене талпынайықшы, иә. Енді жаңа сұлулыққа байланысты есіме түскен кезде тағы да айтамын,
негізгілерін айттым деп ойлаймын. Дене мүшемізді жауып жүру, мойнымызды жауып жүру, содан кейін барып мына екі жер, иә. Баяғыда біздің мысалы мен енді апаларым болғанда нағашы апамды ғана көрдім, бірақ кішкентайымнан бірге өскен жоқпын. Өзімнің апам ерте әкемнің 12 жасында ма 13 жасында ма ерте қайтыс болған, сондықтан мен өзімнің туған апамды көрген жоқпын. Бірақ менің апам, әжем, сондай аты Нұрхан, өте өте мықты, өте сондай денелі, ірі, сондай бір мықты әйел болған екен. Жаңағыдай ақындық қасиеті болған екен, сорып салмалық. Сол ауылда сол жердегі ер адамдармен айтысқа түседі екен, ауданға барып айтысқа түседі екен, және балаларды емдейтін қасиеті болған екен, бақсылық қасиет. Және ол кезде аурухана ештеңе болмаған, әйел адамдарды босандырады екен, сондай босандырады, ұшықтайды, балаларға түрлі емдом жасайды, сондай бір қасиеттері болған екен. Мен кейде ойлаймын, менің мүмкін бойымдағы осы шығармашылық қасиетім сол апамнан келген шығар деп, сол апамды үнемі құран оқытып есіме алуға тырысамын. Мен енді өзімнің апам туралы айтам деп ойлаған жоқпын, бірақ қазір солай келді информация. Сонда мен айтайын дегенім, бұрынғы кісілер мысалы екі білекті жауып жүрген, иә, білезік, міндетті түрде білезіктер болған, иә. Ол кезде сағат жоқ, білезік. Міне осының өзі бекерден бекер біздің бұрынғы апаларымыз осындай мына білезіктерін, мынаның өзі білезік деп аталады, осыны запястье жауып жүрмеген. Өйткені бұл жерде де біздің точкалар бар. Осы жерде де мысалы біз дәрет алғанда да суды былайынан аламыз ғой, иә, мысалы осылайынан кетеді, иә, дәрет алғанда да, иә. Сондықтан осы жердің бәрі маңызды точкалар. Біздің бойымызда мыңдаған чакра бар негізі, өте көп чакра, энергетикалық қуат көздері. Соның бірі алақанда. Алақанда мысалы мен осы тұрғыдан мен көбінесе Айнұр Асқарқызын айтам, өйткені ол қолменен дейді, оның қолы өте жұп жұмсақ және кішкентай. Мысалы менің қолым қатты негізі, менің қолым өте қатты, және мен Айнұр Асанбердің де қолын ұстаймын, оның да қолы жұп жұмсақ, сондай өте сондай няшкалар олар. Менің қолым қатты, мен сол Айнұр Асқарқызының қолын ұстағанда сондай жұп жұмсақ, сондай прям бұлқылдап тұрады қолы, иә, кіп кішкентай. бірақ сол кішкентай қолымен жаңа адамдардың ала несін, қолын шыққан, қолын сынған, аяғын бәрін ақырындап ақырындап сипап отырып, өздеріңіз барғанда көрген шығарсыздар, иә, ақырындап бүйтіп саусақтарымен бүйтіп сөйлеп отырып, басқа нәрсені айтып отырып бәрін орнына келтіреді да. Мен сол кезде ойлаймын да, құдайдың құдіреті деп. Сонда Айнұрдың осы алақандағы, қолдарындағы чакралар мықты жұмыс істейтін болып тұр ғой, энергетикалық көз, иә. Сондықтан бізде чакра өте көп, бірақ оның ең маңыздысы, ең негізгісі біздің омыртқа бойында орналасқан жеті чакрамыз, иә. Сондықтан да арқаларыңызды ашып жүрмеңіздер, иә, іштеріңізді ашып жүрмеңіздер, барлығы жабық болу керек. Так, осындай. Тағы да сұлулыққа байланысты не айтайын дедім, қазір есіме түскенде айтамын, ары қарай кеттік. Ендігі лекция жалпы жан, тән деген нәрсеге байланысты. Біз адамдардың көпшілігі, басым бөлігі өзімізді тек қана тән есебінде қабылдаймыз, тек қана дене. Біз өлгеннен кейін ары қарай не болатынын білмейміз. Біз өлгенде мысалы жұмаққа барамыз ба, тозаққа барамыз ба, не болады бәрін білмейміз. Бірақ біз сол кезде бізді қабірге қойып, бізді топырақпен үстімізден көміп тастағанда біз қайтадан денемізбен көтерілмейміз ғой, иә, денеміз қалады, иә, денеміз қалады, денеміз шірейді, сосын оны құрт құмырсқа жейді, ол топыраққа айналады, иә. Қайтадан ол 50 жылда ел жаңа деп сол бейіттің, сол зираттың орнына қайтадан үй салынады, қайтадан тіршілік болады, иә. Получается, адам топырақтан жаралған, топыраққа айналады, иә, қайтадан топыраққа айналады. Бірақ біздің жанымыз, иә, сол адам кейпіндегі жанымыз, өйткені оның сұлбасы болатын шығар, енді білмеймін. Сол жанымыз жаңағы біз адам кейпінде істеген дүниенің барлығына сол жанымыз жауап береді. Сонда ойлаймын да, байғұс жанымыз ай, қаншама біздің тәнімізбен істеген, аузымызбен сөйлеген, ойымызбен жаман нәрселерді ойлаған, қолымызбен жаман дүниені істегеннің барлығына жанымыз жауап береді. Сондықтан да біз мына тән емеспіз, мы не только это тело, мы душа.
біз осы душа, мен жанмын деген деңгейге жеткен кезде, кішкентай болса да жеткен кезде, біз бұл өмірдің, бұл фәнидің, материалдық дүниенің, баға жетпес байлықтың соңына түспейміз. Біз өзімізде бар дүниеге қанағат етеміз. Біз көбінесе жақсылық жасауды бастаймыз. Біз рухани практикаға ден қоямыз. Сондықтан адамдарға әлі олардың тек қана тән емес, тек қана дене емес, жан екенін түсіну үшін әлі де өте көп уақыт керек сияқты. Мысалы, менің өзімде оны қанша білген, мен оқан, мен кейде менің өзімде кетіп қала берем бір жаққа қарай. Сондықтан бұл өзі бір өте сондай андай арқанның үстінде жүрген сияқты, қыл арқанның үстінде жүрген сияқты сондай сезімде. Сондықтан ең бірінші бір тілек тілегенде, арманымыз болғанда, сол арман, сол тілек не үшін деп ойлану керек те. Сол тән үшін бе, жоқ әлде жан үшін бе? Тән үшін онда оның қандай қажеттілігі бар, және ол не береді маған? Оны алған кезде не боламын, қандай күйде боламын? Ал оны алайын, одан кейін не болады? Иә, не болмаса осы менің тілегімнің, қандай да тілегімнің жаным үшін қандай да бір атқаратын рөлі бар ма, атқаратын бір пайдасы бар ма, беретін бір пайдасы, нығметі бар ма деп ойлау керек екен. Представляете, егер біз бәріміз тілек тілегенде, Құдайдан тілегенде, арманымызды жазғанда, егер біз осылай ойлай бастасақ, онда бізге көп сол өзіміз ойлаған киім болсын, әшекей бұйым болсын, үй болсын, машина болсын, тағы да басқа дүниелердің көпшілігінің, тіпті көбінің де керек емес болып қалады. Иә, сондықтан да біздің жанымызға қажетті дүние, жанымызға қажетті дүние жақсы сөз, жақсылық істеу, адамдарға қызмет ету, карманы тазалау, рухани практикамен айналысу, Құдаймен тілдесу, өзіңнің тек қана тән емес, жан екеніңді ойлау. Жан, мысалы, былай түсіндірейін сіздерге, машина, иә, көлік, иә, мысалы, көлік бұл біздің тәніміз болса, жан бұл сол көліктің үстіндегі жүргізуші, водитель, иә, водитель. Енді сол водитель, мысалы, сіздердің көліктеріңіз ескірген кезде, қайтадан басқа көлік алғыларыңыз келеді, не болмаса оның маркасына ұнатпасаңыздар тағы да басқа көлік алғыларыңыз келеді. Сөйтіп, мысалы, бір адам бір өмір бойына қаншама көлік ауыстырады, не болмаса ол көліктің қаншама жандай жөндеу жұмыстарын істейді. Міне осы сияқты, ал жан, ол водитель, ол мәңгілік, ол қаншама өмірінде қаншама машина ауыстырады. Білесіздер ма, бұл арқылы мен не айтқым келіп тұр, ұқтыңыздар ма, ұғындыңыздар ма? Бұл арқылы біздің жанымыз өмір сайын, әрбір өмірінде түрлі машинаны ауыстырады, түрлі денені ауыстырады деген сөз. Енді бұны қабылдау да жаңа ет жемеу сияқты өте қиын, мен бұны түсінемін. Бірақ бірте-бірте бұл информация да сіздерге алғашында информация болып келсе, содан кейін барып білім болып қонады деген ойдамын. Егер біз тек қана өзіміздің жан екенімізді ойласақ, онда біз бүкіл адам баласына кешірімді боламыз. Онда біз ешкіммен өз-өзімізді салыстырмаймыз. Онда біз ешкіммен жағаласпаймыз. Онда біз ешкіммен тартыспаймыз. Онда біз ешкіммен күреспейміз. Онда біз ешкімді жек көрмейміз. Өйткені барлығы жан ғой. Ал жан бастапқыда, жанның табиғаты ол өте таза. Біз бәріміз жан есебінде кіршіксіз таза мөлдірміз. Біз қанша қателік істесек те осы өмірімізде, жан есебінде біз өте тазамыз. Сондықтан біз өзіміздің өте таза екенімізді білсек, біз басқа адамдарға да тек қана тән, тек қана дене есебінде қарамаймыз, біз оларға жан есебінде қараған кезде біз оларды көбінесе кешіреміз, біз олар қандай солай қабылдаймыз, біз оларды тұлғалық болмыстарын қадірлейміз, құрметтейміз, біз оларды оларға әрекетіне байланысты баға береміз. Сондықтан енді бұл тақырып, айта берсем, өте ұзақ. Бұл үшін біраз уақыт керек, уже мен бір сағатқа жақындап қалыпты. Сондықтан енді тікелей эфирімді аяқтап, сіздерге сұрақ жауапқа кішкене уақыт берейін, 10 минут, иә. Жалпы бұл тақырыпты мен толығырақ өзімнің семинарымда, Алматыда өтетін 28 сәуір күні Алматы қаласында Қазақстан қонақ үйінде Балл Румда өтетін семинарымда толығырақ айтамын.
Өйткені көзбе көз айту, бетпе бет болған кезде айту, бұл өте басқаша энергия. Оны семинарға келген адамдар біледі. Келіңіздер, өкінбейсіздер, өкініп бара жатсаңыздар, онда это не важно дейсіздер деп па? Әзіл ғой. Сол кезде мен толығырақ айтам. Негізі бұл туралы мен тікелей эфирлерде де посттарымда да бәрін айтып жүрмін. Мен приблизительно шамамен мен оқырмандарыммен не туралы айтатынымды біледі. Бұл туралы толығырақ менің рухани практика кітабынан да оқи аласыздар, посттарымнан біле аласыздар, және тегін бұның барлығы. Иә, жаңа кітабым ғана тегін емес, семинарым тегін емес. Және бұны менің YouTube-тағы каналымнан Жанар Байсемизова ағылшынша жазған, содан да біле аласыздар. Осы өмірлер туралы және жан туралы, тән туралы мен алдында өте үлкен эфирлер дайындап, сонда сақтап қойдым. Соны көріңіздер, және онлайн тренингтерге де қатысыңыздар. Қазір әйел магиясын, әйел магиясы көп адамға ұнап жатыр. Әйел магиясы да рухани практика. Әйел магиясында шын айтсам өзіме де өте ұнады. Сол әйел магиясын алыңыздар, бағасы 4000 теңге, 2 күндік лекция. Тұрмысқа шықпаған қыздар болса, сіздерге де тұрмысқа шығу үшін әрекет ету керек. Қалай? Бұл да рухани практикаға жатады. Көп дүниені білесіздер, жалпы сізге тұрмысқа шығу не үшін керек? Сондай көп-көп өзіңіз ойланбаған, өзіңізге белгілі де беймәлім дүниелерді ұғынасыз. Оның бағасы 5000 теңге. Көмекшілеріме хабарласыңыздар. Астанада деппін ғой, Алматыда Балжан Жадыра екі көмекшім бар. Сол көмекшілеріме хабарласыңыздар, Алматыдағы тренингке келіңіздер. Айнұр Асанберді болады.